Kaskırdan da kaçtım, ayudan da kaçtım. Yende tülküden kaşu kıyın emes mağan. Degen kezde mineki osu tülkü bağırsakta alıp jep koyadı. Sen neге қалай үлпілдек сонша неге ашуландың? Қалай ұнамайды? Не деген қатты екенсің? Түлкілер сендердің ежелгі достарың емес пе? Оның үстіне ол тек ертегілерде ғана қу айлакер образдарда ал былай өзіңмен өзі жүрген сондай бір сүйкімді жануар емес пе? Қазір біз олармен араласпаймыз, Асқар аға. Ойбай. Бәсе, күні кеше ғана түлкілермен түскен суреттеріңді көріп едім. Қазір экранға ұсынайық. Мінекей достар, қарап алыңдар. Мына суреттерде сендер сондай бір сүйкімді, сондай бір тату, тіпті дастархандас болып отырсыңдар. Қой, енді олай бір-біріңе кек сақтап өкпелей бермеңдер, жарай ма? Біле білсең, бүгін осы түлкілердің атаулы күн екен. Солай ма? Иә. Жарайды, құттықтайын ба, жоқ па, оны ойламайын. Жарайды, ойланасың ғой, жақсы. Қой, үлпілдек, ренжіп жүрген жарамаз. Қане, көңіл күйіңді дәл қазір көтер. Жақсы ма? Ал мен саған түлкілер туралы өте қызық дерек айтып берейін. Түлкі ит тұқымдастарына жататын жануар. Ол табиғатынан өте сақ, байқампаз аң. Жер шарының бес құрлығында өмір сүреді екен. Түлкілердің иіс сезу көру мүшелері өте жақсы дамыған. Оның құйрығы тепе-теңдік сақтау үшін аса маңызды. Олар көбінесе ауылға немесе қалаға жақын маңда өмір сүреді екен, үлпілдек. Иә, иә. Бәсе, неге біздің орманнан алыста жүрмейді десек, оларды мен сияқты адамзатқа жақын болғысы келіп жүрген екен ғой, иә? Олар қанша дегенмен айлакер ғой, бірақ мен сияқты сөйлей алмайтындары өкінішті. Үлпілдек, біз орман аңдарының тату-тәтті жүргенін қалаймыз, жақсы ма? Жақсы, енді өкпе ренішті қоя ғой. Бүгіннен бастап жақсылап бір татуласып алыңдар. Ал дәл қазір сен біздің көрермендерге байланыс нөмірімізді айта ғой. Жақсы ма? Жақсы, иә. Астана қаласының коды 8-71-72. Ал біздің байланыс нөміріміз 75-70-75-71. Иә, үлпілдек, айтып үлгерген жоқсың. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Сәлем досым, сен байланыстасың. Алло, сәлем. Ассалаумағалейкум, Асқар аға. Уағалейкум ассалам, қалайсың, дастан? Көңіл күйің қалай, жағдайың қалай? Мен де бәрі жақсы. Ал, сенің дауысыңды естіп бір қуанып қалдың. Көңіл күйің, сабағың қалай? Мен де сабағым 5-тік. Айтпақ мен 90-тықтан 5-ке шықтым ғой. Ой, жарайсың. Күзгі демалысың қалай өтіп жатыр. Қандай қызық бар? Әзіршен, ешқандай да бәрі күшті. Жарайсың. Ал, олай болса, дастан, бүгін біз түлкі туралы тақырып қозғап отырмыз. Бүгін түлкілердің атаулы күні екен. Осы жануар туралы қандай бір қызық ақпарат білесің бізбен бөлісе отыр, иә? Негізінен түлкі осы шынанде, осы алдаушы емес болғанмен ертегілерде ғана алдайды екен. Иә, өте дұрыс айтасың, үлпілдек, көрдің бе? Біздің дастан да дәл осылай айтып отыр. Жақсы, ендеше дастан, дәл қазір саған әдеттегідей дәстүр бойынша сұрақ қояйық, сен жауап берсең әрине жеңімпаз атанасың, дайынсың ба? Асқар аға, әлемдегі ең терең көл ол Байкал көлі екен. Ал, енді біз басқа сұрақты дайындап қойдық. Ал, мұқияттың да ол сұрақтың жауабын біз тапқан едік. Ал, мұқияттың да жақсы ма? Иә. Қазақстандағы ең үлкен шөл қалай аталады? Мінекей, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ең үлкен шөл даласы қалай аталады Қазақстанның? Сонымен дастан. Сонымен дастан.
Жавабың бар ма? Жавабың болмаса, ойланып бізге сәлден соң хабарлас, жақсы ма? Намит. Ал? Намит. Жоқ, өкінішке қарай, ол жауабың дұрыс емес. Жақсы, Дастан, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Ендеше, дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар үлкілдік. Байланысқа қосайық. Сәлем, досым, сен байланыстасың. Досым, теледидардың дауысын басып, немесе басқа бөлмеге барып сөйлессең дұрыс болады. Себебі дауысың жаңғырып жатады, біз сені дұрыс естімейміз. Есімің кім? Алло, досым, сен байланыстасың. Есімің? Сәлеметсізді. Сәлем, сәлем, есімің кім? Досым, алло. Сәл байланысымыз нашар боп тұрған сияқты. Толжан. Толжан. Жақсы, бізге қайғыланың хабарласып тұрсың. Ага, жақсы, Толжан, сенің дауысың естілмейді. Да, өкінішке қарай байланысы үзіліп кетті. Достар, бізге хабарласып бас бұрын дауысты жақсылап тексеріп алыңдар. Ал, достар, біз Асқарға екеуміз, бұл тек қызық байқау ұйымдастырған жақсы. Да, дұрыс айтасын, үлпілдік. Осы орайда менің сүйікті кейіпкерім тақырыбында бізге сурет салып, өлең жазып, немесе ән салып, тіпті іс қимылдарын көрсетіп, пародия жасап жолда. Жалпы қандай өнеріңмен сүйікті кейіпкеріңді таныстыра аласың? Біз қуана қабылдаймыз. Я, жеңпазымыз осындай үлкен барлық оқу құралдарын қарастырған боксқа ие болады. Асыға күтеміз. 2 күн демалысқа іске сәт досым саған. Я, сүйікті кейіпкерлерімнің ішінде Асқар ағаны, әсіресе мен туралы дайындауды ұмытпаңдар. Ой, үлпілдек, өзіңді айтып қалу керек осындай кезде. Ай, түлкіні қу-қу дейсің, сен бір түлкіден асып түсетін сияқтысың негізі. Жақсы. Ал ендеше біз бағдарламаны одан әрі жалғастырамыз. Қазір біздің студиямызға келген қонағымызды ортаға шақырайық. Дара бала айдарында Дарын есімді балақай. Ендеше қарсы алайық Дарын студиямызға. Қош келдің. Ал, бәрекелді. Қалайсың Дарын? Көңіл күйің қалай? Кел ортаға тұр. Біздің барша көрермендермен амандасып ал, қол бұлғайық. Және үлпілдікке де сәлемдеп қой, қолдарыңды бұлғап қой. Ал, сұхбатымызды бастау үшін кел, жайғасайық диванға. Олай болсам, Дарын, қалың қалай, күзгі демалысың қалай өтіп жатыр? Менде бәрі жақсы, рахмет. Күзгі демалысы ше, жақсы өтіп жатыр ма? Я, жақсы өтіп жатыр, серуінде кітап оқып жатырмын. Қандай кітаптар оқисың? Қалайда қарды оқыдым, және тағы басқа орысша кітаптарды оқығам. Яғни ертегілер жақсы көресің ғой? Иә. Е, дауысыңды шығарып сөйлей ғой, емін еркін отырайық, иә? Жарайды. Ал, тамаша, бәрекелді. Ал, көңіл күйің жақсы, иә? Иә. Ендеше көңіл күйіңді көрсетіп бір, алақай, мен Балапан лайфтамын, деп қуанып қойшы. Кеттік. Алақай, мен Балапан лайфтамын. Керемет. Ал, ендеше дәл қазір бүгінгі қонағымыз туралы сюжет көрейік, содан кейін сұхбат жалғастырамыз, жақсы ма? Дарын Мейрамхан 9 жаста, республикалық физика және математика мектебінің үздік оқушысы. Математика пәні бойынша өткен халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Қосымша спортпен шұғылданады. Бос уақытында кітап оқығанды жақсы көреді. Дарын, енді сен математика пәніне қатысты бірнеше байқауға қатысыпсың. Қандай байқаулар олар? Я, республикалық байқаулар, я? Олар пони деген бар, кенгуру, кемел деген. Бірақ мен ең сүйіктім ол фема деген олимпиадасына қатысқам. Ол күз және көктемдік кезеңдері бар. Кім өтеді, орын алады, сол финалға қатысады. Тамаша, керемет. Дарын, маған қызық болып тұр. Математика пәні есеп шығарудан басқа нені үйретеді? Ол логиканы дамытады, жылдамдыққа үйретеді. Тамаша. Топтасып, жұптасып, жұмыс істеуге көмектеседі. Яғни, сен дүкенде емін-еркін есепте аласың ғой, ә? Иә. Ал, олай болсам, дәл қазір
Sen жайында тағы да бір сюжет бар. Соны көрейік, жақсы ма? Жақсы. Таза, тамдан, таза. Ходи. Там, берем. Там, бас, берем зимой. Там, берем ходи. Там, права ходи. Вау, дарын, тамаша, күшті. Қандай спорт түрі мынау? Араласқан жекпе-жек. Сен математикамен қатар спортты да алып жүресің, е? Керемет. Енді Үлпілдек, сен бұл сұрақты қоясың ба, мен қояйын ба? Мен қояйын, шас қарағым. Қоя ғой. Дарын досым, біз бүгін түлкілер туралы сөз қозғап отырмыз. Бүгін түлкілердің күні екен. Сен осы түлкі туралы не білесің? Олар ертегілерде оларды қу деп санайды. Бірақ олар өмірінде жыртқыш жандар. Олар 50 километр бір сағатында жүгіреді. Тамаша, керемет. Бұл ақпаратты мен білмейтін едім. Мінекей біздің қонағымыз келіп бізді осымен таң қалдырды. Жарайсың. Ал олай болса, Үлпілдек, әрине сенің тұрақты сұрағың. Иә, Дарын, сен өскен кезде кім болуды армандайсың? Иә, ғалым зерттеуші болғым келеді. Математика мен физиканы зерттеп, өзім мемлекетім деп пайда әкелгін келеді. Тамаша, жарайсың, керемет. Мақсатын міндет түрде орындалсын. Ал олай болса, Дарын, сен отыра бер, мінекей. Байқадың ба, біздің студиямызда осындай бір құпия қорап бар. Оның ішінде бір зат жасырылған. Мен саған айтамын, сен бұл қораптың ішінде қандай зат жасырылғанын табу керексің. Ол зат саған қатысты. Саған байланысты. Сенің жақсы көретін тағамының құрамына қосылатын көкөніс. Ал бұл не болуы мүмкін? Ол не болды екен, а? Ал жақсы көретін тағамың қандай алдымен? Борщ. Ал ендеше сол тағамға қосылатын қандай көкөністер бар? Негізгі көкөніс. Аха. Сорпа? Ау? Сорпа деген көкөніс емес қой, Дарын. Қызыл түс беріп тұрған қайындай көкөніс ол? Свекла. Қазақшасы? Қызыл. Қызыл? Қызылша. Жарайсын, Дарын. Бәрекелді, керемет. Ал, тамаша. Енді есеп шығарай. Дайынсың ба? Кел. Мінекей, біздің апайларымыз саған дайындаған есепті дәл қазір мен саған көрсетемін. Ал, қарап, алма қосу сәбіз 60, алма минус сәбіз 40, және алма бөлу сәбіз қанша болады? 5. 5? Қалай 5? Оны қалай есептеп шығардың? Мынау 60-ы 0 түрді, мынау 10-дықтар. Мынау 50 болса, мынау 10, мынау 50. 50-ден 10-ды алсаң 40, 50-ді 10-ға бөлсен 5. Бәрі келді. Тамаша, жарайсың. Олай болса, 5 деп қояйық. Керемет, жарайсың, Дарын. Ал, ендеше, студияға келген қонақтармен біз міндеттерде ойнаймыз. Асыққа қалайсың? Асық ойнай аласың ба? Иә. Ал, кеттігі деше, кем басық ойнайық. Жақсы ма? Мінекей, дәл қазір мына жерге асықтарды тізеп қоямыз. Тізіп қоямыз. Ал, жо-жо-жо-жо-жо, қызыл асықпен қазір мұна асықтарды қағу керек біз. Ал, ендіше менің жаныма тұр. Алдымен мен бастайын, одан есен жалғастырасын. Ал, ал, бір, екі, үш. Жоқ, өкінішке қарай мен тигізе алмадым. Ендіше Дарын кезекті саған берейік. Ал, мұқият бол, көрек. Ана жерге тұр, мен тұрған жерге. Ал, бір, екі, үш. Ай, жарайды, жақсы. Ендіше міндет түрде біз сұхбаттан кейін эфир аяқталған соң тағы да бір ойнап көреміз, жақсы ма? Ал олай болса, студияға келгеніңе көп-көп рахмет. Дәл қазір саған Балапан Лайф бағдарламасы дайындаған сыйлық, бұл Үлпілдектің сыйлығы, мінекей қабыл ал. Және дипломды ұсынайық, жарайсың. Сені дәл қазір көріп отырған барша көрермен жақындарыңа, сыныптастарыңа, достарыңа, туысқандарыңа сәлем жолдап қояйық. Сәлем. Ал, бара ғой, келгеніңе көп-көп рахмет. Көрсенше, досы! Ендіше, ғылымның биігінен көріне ғой, Дарын, біз жалғастырамыз. Ал, Асқар ағай, мен сізге
керемет екен ол. Ендеше сол жинаған ембегіңді бәріміз қуана көрейік. Үлпілдек өзі жауап беретін аңтан айдарын бірге тамашалайық. Жануарлар әлемінде қандай қызықтар бар екен. Қанық болайық. Бұл саваннадағы тіршілік. Әр атана балаларын осылай қорғайды. Мұна айудың демалысы жаман емес. Ал бұл бір қазан деп аталатын құс. Мүйіз тұмсықтың төлі сондай сүйкімді. Мысық аспаз мамандығын үйреніп жүр. Маған ба, Үлпілдек, соңғы мысықтың тамақ жасап жатқан видеосы қатты ұнады. Я, сен де осы бір мысықтан үлгі алып, студияға келіп, бір тамақ дайындап келмейсің ба? Өмірі, мен саған бірдеңе алып келем, сен орманыңа алып кетесің. Я, қарным ашып отыр ал. Жақсы, келесі жолы міндетті түрде алып келемін. Осы Үлпілдектің келесі жолы бітпейді. Ал ендеше жаңадан қосылған көрермен баршаңа сәлем. Біздің байланыс нөміріміз 75700 75701 Астана қаласының коды 87172. Бізге хабарласып, бүгінгі сұрақтарға жауап беріп, сонымен қатар тақырып бойынша ой бөліссеңдер болады, иә? Ал ендеше бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар, байланысқа қосайық. Сәлем досым, сен байланыстасың. Сәлем. Есімің кім? Әмина. Амина, қай қаладан хабарласып отырсың? Түркістан қаласы. Керемет. Амина, бүгін біз түлкілер жайында тақырып қозғап отырмыз. Осы жануарды бұрын соңды көріп пе едің зообақта? Жоқ. Мүлдем көрмегенсің бе? Көрген жоқсың, иә? Ал мүмкін бір ақпарат білетін шығарсың. Жоқ. Білмейсің, иә? Жақсы. Ал ендеше біздің бүгін айтып отқан ақпараттар саған пайдалы болады деген ойдамын. Ендеше біз сұраққа көшейік. Дайынсың ба? Ал, Амина, Қазақстандағы ең үлкен шөл қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, жауабың бар ма? Амина! Амина байланыстан... Иә, жақсы. Ендеше дәл қазір бізге хабарласқан тағы да бір көрермен байланыста бізді күтіп отыр. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Менің атым Қыран. Қалай? Қыран, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Абай облысы Мақанша ауданы. Тамаша, ауа райы қалай Мақанша ауданында? Салқындау. Керемет, жылы келіп жүр, жарай ма? Күзгі демалысың жақсы өтіп. Күзгі демалысың қалай өтіп жатыр? Жақсы. Керемет. Ал ендеше сұраққа көшейік. Мына Қазақстандағы ең үлкен шөл қалай аталады? Осы сұрақтың жауабын әлі таппай жатырмыз. Иә. Қыран, бір... Қызылғым деп аталады. Қызылғым, жарайсың. Олай болса, екінші сұраққа көшейік. Жауап берсең, әрине жеңімпаз атанасың. Дайынсың ба? Дайынмын. Ал түйе малын қалай шақырамыз? Кеттік. Бір... Ақау, ақау. Жоқ, сен ойлан. Тағы да біз беске дейін санайын. Беске дейін уақытың бар. Кеттік. Бір... Екі... Үш... Төр... Көсен. Көс. Жарай, жақсы. Жауабыңды қабылдаймын. Және бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпазы... Қыран! Мақаншыға дұғай-дұғай сәлем жолдап қой.
Al ендеше хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Жарайсың, Құран. Керемет. Ал ендеше дәл қазір біз жалғастырайық. Үлпілдек. Жалғастырайық? Біз кезекті қонағымызға кезек берейік, е? Кезек берейік. Дәл қазір Қарағанды қаласынан кішкентай досымыз келді. Ортаға шақырайық, танысайық, сұхбаттасайық, ойын ойнайық. Ал ендеше халықаралық байқаулардың лауреаты Мағжан есімді досымыз келді. Ал Мағжан, студиямызға қош келдің. Және, қолындағы қандай аспап біздің үлпілдекке айтып берсең? Бұл сырнай аспабы. Ал ендеше сұхбатты одан әрі жалғастыру үшін диванға жайғасайық. Кел, отыра ғой. Ал ендеше қалай жеттің Қарағандыдан? Қарағандыдан жақсы. Көңіл күйің бәрі жақсы ма? Көңіл күйім бәрі тамаша. Күзге демалыс қалай өтіп жатыр? Бірінші 90-ды қалай тәмамдадың? Бірінші 90 жақсы. Енді мына қолымдағы аспап туралы айтып берсең, сырнай. Енді қанша жасыңнан бері ойнап жүрсің? Көтеріп жүру ауыр емес пе? Сырнай аспабы үні таза аспап. Сырнай аспабы қатты ауыр емес. Қатты жеңіл емес, орташа. Ал біздің үлпілдек? Қалай ойлайсың? Мен үйрене аламын ба осы сырнай аспабын? Иә, үйренуге болады. Ең бастысы дайындық керек қой, иә? Иә, ынта дайындық. Өзбейтін ынта дайындық керек. Жақсы. Ендеше, дәл қазір Мағжан жайында сюжетті көрейік, құрметті көрермен. Сұхбатты жалғастырамыз сәлден кейін. Мағжан Мыңбаев 11 жаста. Домбыра және сырнай аспабында еркін ойнайды. Дәстүрлі ән бағытын жақсы меңгеріп, әлемге танытқысы келеді. Республикалық халықаралық ән байқауларының жеңімпазы. Қосымша каратэ-до спортымен шұғылданады. Жаңалық қосылған көрермен, Балапан Лайф бағдарламасы жалғасуда. Бүгін бізде Қарағандыдан келген Мағжан есімді досымыз қонақта. Сырнай аспабы біріншіден таза әуен береді. Және менің ағайым осы маған сырнай аспабын үйренші деп айтып жүрген, сосын сол реті келіп үйрендім. Тамаша, енді сен тек дәстүрлі әндерді ғана орындайсың ма осы сырнай аспабымен? Иә, дәстүрлі әндерді. Сүйікті әнің қандай? Сүйікті әнім көп. Яғни орындайтын әндерің саны көп қой, иә? Иә. Тамаша. Қатысқан байқауларым өте көп, бірақ оның ішінде ең нәрсі Санремо Джуниор 2024 Италияда өткен сайыс. Тамаша, енді сәл дәл қазір үлпілдек сол Италияда өткен жарыстың бір үзіндісі дайын. Бірге көрейік видеосын. Prossimo concorrente arriva davvero da distante, arriva dal Kazakistan. Facciamolo sentire a casa, a 11 anni è il momento di Мағжан Мыңбаев. Салсаңын бөзі бағдан сат осыдай ай. Жарайсың, Мағжан, өте керемет осы. Италияндықтардың алдында өнер көрсету қалай? Қатты бір қобалжып, байымдаған жоқсың ба? Бұлай, Қазақстанда ол жүрге сайыстарға қатты қобалжымадым, бірақ осы Италияға мемлекетіне барғанда қатты қобалжыдым. Қатты қобалжыдың ғой, бірақ енді қалай жеңдің ішіндегі байымды, қобалжыды? Сол шыққанда. Шыққан кезде бастаған бетте бірден бір бастаған сияқты ғой, иә? Енді Мағжан, бүгін біз түлкі жануары туралы тақырып қозғап отырмыз. Осы жануар туралы қандай бір қызық ақпараттайсың? Түлкі жануары ол әңгімелерде, ертегілерде құбылып көрінсе, бірақ былайша өмірде өзімен өзі жүрген адамдарға қауіпі жоқ жануар деп ойлаймын. Керемет, жақсы. Енді Мағжан, біз дәл қазір саған үлпілдектің кезекті сұрағын қояйын. Мен өскенде ән жолын таңдауым мүмкін, басқа да... Яғни әлі ойланып жүрсің ғой, иә? Иә. Керемет. Енді құпия қорапқа кезек берейік. Мағжан, дәл қазір мінекі көріп тұрсың ғой. Осы қораптың ішінде сен соңғы кездері қатты ұнатып жүрген бір заттың суреті бар.
zat deyge kelmeydi endi. Bırak katlı jaksı görüp jürsün osı. Mäsağan ol ne boldı eken? Ol jeti kazınanın biri. Tulpa? Jılqı. Senimdisin go jawabınğa? Sendim. İyi janvarı. Jaraysan. Ya, bu jılqının sureti. Өкінішке қарай толық жылқы бұның ішіне сыймайды. Мінекей осындай тамаша. Керемет. Бұл жануар саған несімен ұнайды? Несімен ерекше? Ол өзінің бұлай адамды жақсы көретінімен және осы қасында бірге әрдайым жүруіне. Яғни сенің көңіл күйіңді түсінеді. Жақсы, өте тамаша. Ал олай болса, дәл қазір біз студияға келген қонақтармен ойын ойнаймыз. Мағжан, кел, ойынның шартын түсіндірейін, еш қиындығы жоқ. Мінекей, дәл осы мына мақталарды біз үстелдің үстіне қоямыз. Мына ішінде мақталар бар, мына түтікшені ала қой. Біреуін қайсын таңдайсың? Қызыл, сары? Ал бәрібір, иә. Ал олай болса, дәл қазір сен өз жағыңа, мен өз жағыма кім көбірек мақталарды жинайды, 10 секундтың ішінде өлпілдек санайды, сол жеңімпаз атанады. Дайынсың ба? Ал, дайындаламыз. Енді ішке тартамыз. 2, 3, бастадық. Тақына қояйық. 2, 3, Бәрекелді, ал, олай болса, түсіп қалғаны бар ма? Санайық. 1, 2, 3, 4, 5. Мағжан 5 мақтаны ыдыстан алып шықты. 1, 2, 3, 4. Ал, енді өкінішке қарай, мен осы ойында жеңіліп қалдым. Жарайсың, Мағжан. Олай болса, достар, біз бұл аптанында аяқтаймыз. Достар, сондай-ақ бүгін хабарлаған мені сүйікті кейіпкерім байқауына міндетті түрде қатысыңдар. Бойда бар қабілеттерім мен таланттарымды паш етіңдер. Екі күн демалыста сурет салып, өлең шығарып, ән салып, бізге видеоларыңды жолдаңдар. Жарай ма, достар? Иә, жеңімпаз оқу құралы бар үлкен жабдыққа, боксқа ие болады. Ендеше баршаңа сәттілік, кішкентай дос, балапанды қос. Дәл қазір Мағжанның өнерін тамашалайық. Кел, ортаға шығайық. Баршамыз бірге әнін тыңдайық. Мағжан, келмей сені жайғастырайын, отыр ортаға, тамаша әнін тыңдайық. Ал, кеттік! Құшкенде жыл қайдайымын, ахуа Құшта юым дәуренен
şeyi yeri daşay ya. Kim mi de kilsim kitkim. Ah o. Басымды не сыйқар мен оп, әмренеді. Әрида шай, әрида шай, ахо. Жалғанда ғашығымсың ой, жаным сүйген. Әрида шай, әрида шай, әрида шай, әрида шай.